Ал енді мынау менің көркем кестеден кестелеген жұмыстарым. Мына жұмысы Астана күніне арнап басталған жұмыс, көркем кесте. Бірақ бұл бітпей тұр, өзінің кезегін күтіп тұр. Кезегі келген кезде бітірермін деген үмітім бар. Мына осылай суретін бәрін өзім салған, осылай тұр. Одан бөлек мынандай ине шаншығыш кестелегем өзім. Гороскоп бойынша балық болғандықтан, балықтың бейнесін бейнелегенмін. Осындай кесте, ине шаншығыш. Мына кезінде кестелеген көркем кесте. Бұл Қазақстан тәуелсіздігінің 20 жылдығына арнап кестеленген. Мына артында 20 деген бейнесі бар. Сол кезде осындай спорт ойыны болған еді. Мына бейнеленген суреттер, осындай кесте. Мынаны да кезінде бейнелеген, гүлдің бейнесі бейнеленген кесте, көркем кесте. Мынау Қызғалдақтар фестиваліне арналып кестеленген өте шағын ғана кесте, мысықтың суреті бейнеленген. Мынау да Қызғалдақтар фестиваліне арналып кестеленген кесте, гүлдер, біткен жұмыс. Мынау кезінде кестелеген көркем кесте, біткен жұмыс, бұғы. Мынау да ең алғашқы кестелеген кесте, біткен жұмыс, бишілер деп аталады, көркем кесте.